Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін видеоның атауы бойынша Нұрлан Қалам туралы 15 факт. Видео басталмай тұрып, каналға тіркеліп, лайк басыңдар. Ал кеттік. 1. Нұрлан Қалам – қазақстандық танымал ютубер және контент жасаушы. 2. Ол қазақ тілінде видео түсіретін алғашқы ірі блогерлердің бірі. 3. Негізгі мақсаты – қазақ тіліндегі заманауи контентті көбейту. 4. Ютубта 2013 жылдан бастап видео жасайды. 5. Алғашқы видеоларын орыс тілінде түсірген. 6. Кейін қазақ аудиториясына өту туралы шешім қабылдаған. 7. Арнасы «Нұрлан Қалам» деп аталады. 8. Арнасының жазылушылары мыңдап, кей видеолары миллиондап көріледі. 9. Контенті көбіне ойындар, анимация, блог және әзіл видеолар. 10. Арнасында «Қаламстан» атты популяр серия бар. 11. «Қашан үйленемін?» деген сұрақ жауап видеосымен аудиториясына жақын болды. 12. «Постройка жасап, 50 000 теңге ұтып ал» сияқты челлендждер жасайды. 13. Видеолары көңілді, жастарға арналған және қызықты сюжеттерге толы. 14. Ол өз видеоларын өзі жазады, өңдейді және монтаждайды. 15. Мектеп жасынан бастап видео монтажға қызыққан. Видеоның соңына дейін жеттік. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кеттіңіздер. Сау болыңдар.